Армысыздар, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тәжімұханова. Бірқатар мемлекеттік органдар халықпен сапалы жұмыс атқармайды. Кеңес берудің орнына олар адамдарды азаматтарға арналған корпорацияға жіберіп, немесе қажетті ақпаратты интернеттен іздеуді ұсынады. Өңірдің үш ведомствосында, жолаушылар көлігі басқармасында, сәулет құрылыс бақылау және табиғи ресурстар басқармаларында осындай бұзушылықтар анықталды. Арнаулы мониторинг тобының тексеріс нәтижелері туралы тілшіміз баяндайды. Қостанай облысында жыл басынан бері жұртшылыққа көрсететін қызмет сапасын бақылап 47 мемлекеттік мекемеде тексеріс өткен. Нәтижесінде арнайы мониторингілік топ жолаушылар тасымалы, сәулет құрылыс бақылау және табиғат ресурстары басқармаларында 82 тәртіп бұзуды анықтады. Тәжірибе көрсететіндей қызмет алушылар нақты ақпарат алу бөлімінде көп жағдайда мәселеге тап болады екен. Мәселен, Қостанай қаласы мен Қостанай ауданының сәулет құрылыс және қала құрылысы бөлімдерінде қоғам өкілдеріне мемлекеттік қызметтерді көрсету бойынша қажетті ақпаратты ұсынуда бас тартып мемлекеттік қызметтер бойынша мәлімет алу үшін мемлекеттік корпорацияға бару ұсынылған дейді. Қостанай облыстық Грин азаматтар альянсының төрағасы Динара Өтебаева. Егер біреулерді шындық іздеп мемлекеттік корпорацияларға жіберсе, тағы біреулерге тіпті қажетті ақпаратты ғаламтордан іздеуге кеңес беріпті. Бұдан бөлек облыс өңірлерінде қазірге дейін пәтерлерді қайта жоспарлау үрдісін жеңілдетпеген. Ол жерде бұрынғыдай толып жатқан құжаттар жинап, жергілікті билік органынан рұқсат алу талап етеді. Қайта жоспарлауға келер болсақ, бұл әрине бұрын нәтижеге қол жеткізу үшін біраз жүру керек еді. Жоспарды рәсімдеу үшін адамдар жылдап жүргенін білемін. Бүгінде бұл қызмет үйлесімді форма алып жатыр. Қала сіздерге үлгі ретінде қалай жасау керектігін көрсетеді, дейді. Қостанай облысы бойынша мемлекеттік қызметте және сыбайлас жемқорлыққа қарсы департамент басшысы Салават Муксимов. Я не знаю, люди годами ходили. Вот. Сегодня практически эта услуга композитной, да, формы обретает. Так же ведь? Город тут вам как модельный образец демонстрирует, как это надо делать. Мемлекеттік қызмет бойынша департаментте өткен жылдың күзінен бастап үй-жайды қайта құру ережелеріне өзгерістер енгізгендерін айтады. Енді мәселен, әжетхананы жуыну бөлмесімен немесе қонақ бөлмені ас үймен жылдан біріктіруге болады. Енді бұл лицензияға ие тұлғалар жасаған техникалық жоба негізінде жасалады. Дегенмен бұл туралы тек Қостанайда ғана біледі екен. Қалалар және аудандар әкімдіктері жұртшылыққа қызмет көрсету бойынша жасалған ескертулер бойынша кейбір жерлерде білмей түсінбей жатырғандықтан заңнаманы жеткізуінен түсіндіру бойынша семинарлар өткізу керек. Бұл жөнінде облыстық басқармаларға бұйрық беріледі, дейді Қостанай облысы әкімінің орынбасары Сергей Карплюк. Чтобы провести семинары по доведению и разъяснению законодательства, раз на местах некоторые их не знают и неправильно принимают. Қорытындылай келе Сергей Карплюк барлық ескертулер бақылауға алынатынын айтты және бір апта ішінде орындарда ақпараттық жұмысты жүргізуді тапсырды. Қостанайда туристік қызметтің екінші форумының қонақтарын қабылдады. Форумға Қазақстанның облыстарынан және көрші ресейден 30 шақты туркомпаниялар қатысты. Көрмеде олар өз проблемаларын әңгімелемей, қатысушылардың әрқайсысы форумның алаңын өздерінің туристік әлеуеттерін көрсету үшін серіктестермен және жаңа туристер табу үшін қолдануға тырысты. Солтүстік Қазақстан облысында ең көп адам жинайтын туристік нысан бұл Шалқар Имантау аймағы. Ол жерде жағажай туризмен қысқы белсенді демалыс үшін тамаша көлдер бар. Соңғы екі жылда бұл жерде жалпы мемлекеттегі секілді туристердің санын көбейту үшін мәселелер шешілуде. Бұл дегеніміз облыстық бюджеттің табыс деңгейінде көбейту деген сөз. Мәселелер барлық жерде бірдей. Бұл инфрақұрылым, егер ол болса, инвесторлар қаржы құяды. Бұл мәселелер шешіледі. Биылғы жылы мемлекеттік бағдарлама іске қосылып, үлкен қаржы келеді. Тек жолдар 3 миллиард теңгеден астам бөлінбек. Бұл сома біраз нәрсені түсіндіреді, дейді Солтүстік Қазақстан облысы бойынша кәсіпкерлік басқармасының бас маманы Бейбет Қазбеков. И за счет нее будут большие вливания, только на дороге предусмотрено более 3 миллиардов тенге. То есть это уже сумма, говорится, о себе. Ішкі туризмді дамыту және таныту жайлы туризмнің екінші форумында аз айтылған жоқ. Қатысушылардың мақсаты басқа болды. Олар өз облысының әлеуетін көрсетіп, әріптес және туристер тартуда болады. Мәселен, Павлодар, Ақмола, Шығыс Қазақстан облысы және Ресей Федерациясы мен шекаралас аймақтар табиғи және басқа да көз тартар жерлері жайлы стендтер көрсетті. Кейбіреуімен әріптестік жөнінде меморандумға қол қойылды. Біз қол қойған меморандумдар тек туристерді көрші өңірлерге жіберіп қана қоймай, өзімізге де туристер тартуға көмектеседі. Ең бастысы, біздің іс-шара жастарға бағытталған. Олар біздің жерлеріміз жайлы біліп, өз өңірінің туристі атануы үшін, дейді Қостанай облысы кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасының басшысының орынбасары Роза Галиная. Главное это мероприятие направлено на то, чтобы наши молодежь, наши студенты, наше население, мы сами узнавали о нашем крае, об истории нашего края и сами
стали туристами в своей стране, в своем регионе. Қостанай облысы туризм дамуынан пайда таппақ ниетте. Қостанай облысында 2022 жылға дейін жасалған туристік индустрия дамуының жоспарына сәйкес өңірде туристік кластерлік бөлімдер анықталды. Бұл аң, балық аулау және демалыс күндерінің туризмі. Олар бойынша жұмыс соңғы 2 жылдың өзінде нәтижесін беруде. Ресми ақпараттар бойынша өткен жылы қонақ үйлер қызметімен 100 мыңнан астам қазақстандық және 10 мыңға жуық шетел туристі пайдаланған екен. Жақын уақытта бұл сандар өсетін болады. Туризм нысандары көрсететін қызмет көлемін 1,6 миллиард теңгеге дейін көтереді. Ал қонақ үйлерден түсетін салық көлемі жылына 400 миллионға дейін жеткізілмек. Қазір жарнамаға кезек берем, сосын хабарымыз ары қарай да жалғасатын болады.